Жын сүресі. Рахман, әрі аса рақымды Алланың атымен бастаймын. Уа ардақты елшім, былай де, маған келген уахи бойынша, бір топ жын, мен оқыған Құранды тыңдап, кейін тайпаларына барып, уа жарандар, расында біз таңға жайып Құран тыңдадық. Ол әрдайым хақ жолға бастайды. Біз оған иман келтірдік. Біз ендік әрі Раббымызға ешкімді және еш нәрсені серік етіп қоспаймыз. Шүбәсіз, Раббымыздың даңқы асқақ, ұлылығы шексіз, ол ешкімді өзіне жұбай етіп те, бала етіп те алған емес, яғни оның жұбайы да, баласы да жоқ. Сөйтсек, арамыздағы ессіз ақмақтар Алла жайында жоқ нәрсені шатып жүр екен ғой. Ал біз болсақ, адамдар да, жындар да, Алла жайында әсте өтірік айтпайды деп ойлайтын едік. Сөйтсек, баз бір адамдар, баз бір жындарды пана тұтып, жындардың менмендігі мен астамшылығын күшейткен екен. Ал жындар болса, өздерін пір тұтып, қатынасқа түскен адамдарды одан сайын күнәға батырып, азғындығын онан әрмен арттырған екен. Уа жарандар, олар да, сендер ойлағандай Алла ешкімді пайғамбар ретінде жібермейді деп ойлайтын еді. Біз көкке көтерілейік деп едік. Оның тым қатал әрі мықты сақшылармен жалын атқан оқтарға толы екенін көрдік. Бұрын біз аспанның кей тұстарында тыңдап отыратын едік. Алайда қазір кім-дегім тыңдауға ұмсынса болды, өзінің жалын атқан оққа нысанаға шаншылғанын аңғарады. Осылайша, жердегілерді жамандыққа ұшырату көзделді ме, жоқ әлде Раббылары оларға жақсылық қалады ма? Шынын айтсақ, оны біле алмадық. Арамызда иман етуге ынталы ізгі жандар да бар, ондай еместер де бар. Сөйтіп жік-жікке бөлініп, тарам-тарам жолдарға түскен жайымыз бар. Ендеше жер бетінде Алланың қалауына қарсы тұра алмайтынымызға, сондай-ақ одан ешқайда да қашып құтыла алмайтынымызға көзіміз анық жетті. Тура жолға бастайтын Құранды естігенімізде, оған бірден иман келтірдік. Кім-дегім Раббысына лайықты түрде иман етсе, иманы мен игі істерінің қарымын толық ала алмай қаламын ба деп те, бар жақсылықтан махрұм қалмас бекенмін деп те қорықпайтын болады. Шынын айтсақ, арамызда Аллаға мойынсұнған мұсылмандар да, хақ жолдан тайған азғындар да бар. Ал енді кім-дегім бір Аллаға мойынсұнса, міне солар ақиқатты іздегендер һәм тапқандар. Ал хақ жолдан тайған азғындарға келсек, олар жаһаннамға отын болады. Егер адамдар мен жындар Алланың тура жолмен еш ауытқымай жүргендерінде, шүбәсіз оларға мол жауын жаудырып, ризық несібелерін молайтар едік. Әсілі, біз оларды өздеріне берген әр нығметпен сынаймыз. Кім-дегім Раббысының насихатпен, иләһи нұсқауларға толы кітабынан теріс айналса, Алла оны барған сайын күшейе беретін ауыр азапқа душар етеді. Шүбәсіз мешіттер һәм онда өтілетін барлық құлшылықтар бір Алла үшін, сондай-ақ адам баласының құлшылық барысында қимылдайтын барлық мүшелері де бір Аллаға тиесілі. Ендеше Алладан басқа ешкімге әрі еш нәрсеге дұға етіп жалбарынбаңдар. Алланың хас құлы түрегеп тұрып, Раббысына құлшылық ете бастағанда, кәпірлер ел жұртқа оның оқыған Құранын естіртпеу үшін қаптап келіп, тіпті бір-бірінің үстіне шығып кетердей болып, маңайына үймелеп қалған еді. Уа Мұхаммед, былай де, мен тек Раббыма ғана құлшылық етіп, жалбарынамын. Һәм оған ешкімді және еш нәрсені серік етіп қоспаймын. Біле білсеңдер, мен сендерге өздігімнен зиян да келтіре алмаймын. Сондай-ақ, өздігімнен тура жолға салып, жарылқай да алмаймын. Егер Аллаға қарсы келетін болсам, мені Алланың жазасынан ешкім құтқара алмайды. Сондай-ақ, одан басқа пана таппасым да анық. Менің бар міндетім Аллаға қатысты ақиқаттар мен оның қасиетті жолдауларын тиісінше насихаттап жеткізу ғана. Ендеше кім-дегім Аллаға және елшісіне қарсылық танытса, шүбәсіз ондай күнәһар үшін жаһаннам оты бар.
һәм ондай күнәһарлар онда мәңгі бақи қалады. Оларда жайына қоя бер. Сендерді аз әрі осал көріп, менсінбей жүре берсін. Өздеріне уәде етілген жаһаннам азабын өз көздерімен көргенде, кімнің қолдаушылары ең осал әрі тым аз екенін әлі-ақ білетін болады. Уа ардақты елшім, оларға былай де: сендерге уәде етілген азапты күн жақын ба, жоқ әлде Раббым ол үшін ұзақ уақыт белгілей ме, оны білмедім. Ол ғайыпты, яғни сезім мүшелерімен сезіп білу мүмкін болмаған тылсым әлемді білуші, һәм бір өзі ғана білетін ғайыптың сырын ешкімге ашпайды. Тек өзі разы болып таңдаған елшісіне ғана ашады. Өйткені Алла өзінің шексіз ілімінен ғайыптан келетін сырға титтейді жалған араласпау үшін елшісінің алды-артына сақшы періштелер қояды. Осылайша Алла елшілердің Раббыларының жолдауларын кем-кетіксіз һәм бұрмалаусыз лайықты түрде жеткізгенін білгісі, яғни іс жүзінде көргісі келеді. Алла елшілеріне не уахи еткенін һәм олардың барлық жай-күйін жақсы біледі. Сондай-ақ ол барлық нәрсені бүге-шүгесіне дейін жіпке тізіп сақтап қоюда.